Түркістан аймағында қанша қыс болғанымен ауа райының жайма-шуақ мезгілі аз емес. Алайда бұл мінез тау асуларына жатпайды. Мәселен, теріске тұстағы әйгілі одаман асуы табиғаттың тұз құбылмағы қасиетіне ие. Оның маңында жаяу желесте тау асуына боран соғып, жол қабылдайды беріңіз. Бұл жолаушылар үшін өте қауіпті. Сондықтан мұндай кезде жол тазаушылардың жұмысы қыза түседі. Тақырыпты теріскеге барып қайтқан тілшіміз Мұхтар Атабек тарқатсын. Теріскейдің табиғатымен қысты күлі жаздада ойнауға болмайды. Өйткені сыры мен құпиясы шексіз бетпақ далада осы өңірде. Ал одан бөлек қыс ауасында қаратаумен қалжыңдауға болмайды деген тәмсіл тағы бар. Дәл қазіргі тұста аймағымыздың Жетісай, Мақтаарал өңірінде диқаншылық жұмыстары басталып кетсе, ал аймағымыздың теріскей тұсында мінекей өздеріңіз көріп тұрғандай тау асуларындағы жолдарды қардан аршу жұмыстары жүргізілуде. Теріскейді жалғап жатқан мына жолдың қашанда стратегиялық маңызы зор. Ал одан бөлек мұнда күндіз түні жолаушылар ағыны бір толастамайды. Сондықтан ауа райы мен мезгілдің қандай сәті болсын, тау асуы жабылмауы тиіс. Созақ ауданында орналасқан Ақжол жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мамандары осы мақсатта тындырымда жұмыстар атқаруда. Ауа райына байланысты қой, мысалы, дембілден кеше мысалы бір 10 минут былай өтіп кетсең, қайтып келгенше екіншісі жабылып та қалады қайтадан. Боран болса жолды ашып жаппаудың әрекетін істейміз, олай болса халық тоқтатпау керек. Біздің міндетіміз сол. Ақжол мекемесі Түркістан облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының оңтүстік жолдары мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны аясында жұмыс атқаруда. Мекеме қажетті техникалармен толықтай жабдықталған. Соның негізінде жол тазалау жұмыстары дер кезінде атқарылып, жолаушыларға қолай жағдай жасалуда. Шолақ қоранға бара жатырмыз, жүріп жүрген жолымыз ғой енді. Жол жақсы емес, таза емес деп айтылатын әңгімелер болушы еді. Былай тазаланған тамаша болып тұр жол қазіргі. Қазіргі уақыттарда жол жақсы. Рахмет мына жұмыс таза еңбектеріне, рахмет. Жолаушыға өте әдемі бәрі. Жол тазалаушы ақжолдық мамандар біздер үшін ауа райының қолайсыздығы мен табиғаттың тосын мінезі ешқашан таңсық емес. Бізге тек тиісті мекемелерден лайықты көмектер болып тұрса, ауа райының қандай қиын сәтінде болсын, өз міндеттерімізді атқарып бермекпіз дейді. Шындығында қай қайсымыз болсақ та ақ боранмен айқасып, тау асуында жұмыс атқарып жатқан жандар еңбегін қашанда бағалай білгеніміз жөн. Созақ ауданынан Мұхтар Атабек, Талғат Елеубеков, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.